Алматыда тәулігіне 125 мың текше метр суды тазалай алатын толықтай автоматтандырылған тазалау станциясы іске қосылды. Ескісі өткен ғасырдың ортасында салынған. Құны шамамен 1 миллиард теңгелік жаңа құрылғы ауыз судың сапасын арттырып, қаланың жоғарғы бөлігін таза сумен үздіксіз қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ кәдеге аспай қалған су мөлшері анағұрлым азайып, электр энергиясын да тұтынуды да үнемдейді. Стратегиялық маңызды нысанда сапа мәселесі қашанда бірінші орында. Су тұтынушыға жетпей тұрып, тәулігіне мың рет тексеріледі. Қаланың негізгі артериясы саналатын үлкен Алматы өзенінің суы үш құбыр арқылы станцияға құйылып, төрт сатылық сүзгіден өтеді. Бұрын бұл жұмысқа көп электр энергиясы жұмсалатын, енді техникалық жабдықтар жаңартылған соң жағдай өзгеріп отыр. 1 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Ол уақытында игеріліп, қазіргі заманауи талабына сай жаңа су тазалайтын станция іске қосылып отыр. Ол дегеніміз Алматы қаласының оңтүстік аумағын толықтай таза сумен қамтамасыз етіледі. Жаңа жыл қарсаңында коммуналдық қызметтің жөндеуші бригадалары жаңа көліктерге ие болды. Арнайы құралдармен жарақталған машина су құбырларындағы ақауды дер кезінде жөндеуге мүмкіндік береді. Оңтүстік Кореяның шағын жүк көліктері Қазақстанда құрастырылып, осында жабдықталған. Тағы бір қуанышты сәт Алматының Алатау ауданында болды. Алғабас ықшам ауданында пәтерлік үлгідегі жатақхана пайдалануға берілді. Медицина саласының 138 қызметкері енді жаңа жылды жаңа қоныста қарсы алады. Пәтерді жалдап тұратынбыз 20 мың айына. Ал бүгін жаңа үйдің кілтін алып, өзіміздің баспанамыз болатынымызға қуаныштымыз. Баспана мемлекеттік бағдарлама аясында медицина саласының жас қызметкерлеріне беріліп отыр. Бұған дейін 54 дәрігер жаңа үйлерден пәтер алған болатын. Ұлан Нарынбек, Асқар Серғалиев, Кенже Әміреев, Алматыдан.